Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Бүгін мен сіздерді Poll Everywhere деп аталатын платформамен таныстырғым келіп отыр. Бұл платформаны кері байланыс ретінде де, сұрақ-жауап ретінде де пайдалансаңыз өте керемет болады. Яғни бұл платформаның ерекшелігі, оқушы жауап берген кезде сіз оқушының аты бойынша сұрыптай аласыз, және де оқушылардың жауаптарын Excel формада жүктеп алуға болады. Енді бұл платформада міндетті түрде тіркелесіздер, электрондық почта немесе Google аккаунт арқылы. Сонан соң осындай сіздерде жұмыс аймағы ашылады. Бұл платформаның ерекшелігі, бұл жерде тек 3 түрлі шаблон болады. Сол 3 түрлі шаблонның ішінен өзіңізге қажеттіні таңдап аласыз. Мысалға, бастайық, бір шаблон таңдайық. Мысалға, облака словты таңдасақ, начните создавать батырмасын басамыз. Содан соң бізде осындай терезе пайда болады. Неге заголовок деген жерге өзіңіздің сұрағыңызды жазасыз. Мысалға, қандай сұрақ қойғыңыз келді? Көңіл күйіңіз қалай? Осы сөзді жаздық. Содан кейін сақтау батырмасын басамыз. Сақтау батырмасын басқаннан кейін біздің жұмысымыз осылай сақталып терезеде пайда болады. Енді оқушыға ұсыну үшін активировать батырмасын басамыз. Активировать батырмасын басқаннан кейін сіздерде сілтеме және де QR код пайда болады. Енді сілтемеге өтетін болсақ, сілтемені оқушыға жібергеннен кейін осындай сіздерде терезе пайда болады. Оқушыларда терезе пайда болады. Оқушыға сілтеме арқылы немесе QR код арқылы бөліссеңіз болады. Енді мына жерге өзіңіз әрбір оқушы өзінің жауабын жазады. Жіберілді. Жіберілгеннен кейін бізде терезеде пайда болды. Енді осы оқушылар, барлық оқушы жауап бергеннен кейін история ответов деген бар, төменгі жақта. Соны бассақ, керемет деп жауап берді. Оқушының аты жөні, уақыты бізде пайда болады. Мынау оқушыға бөліскен сілтемеңіз. Осылай сіздерде история ответовта шығып тұрады. Енді дәл осылайынан басқа шаблондармен де жұмыс жасасаңыздар болады. Өзі бар болған 3 шаблон, оны әртүрлі мақсатта пайдалануға болады. Кері байланыста, сұрақ-жауап ретінде, ашық сұрақтар қойсаңыздар болады. Оқушы жауабын жауап беруге. Яғни осы шаблондарды пайдалануға болады. Мысалға, мына жерге сұрақты жазып, жауаптарын сурет ретінде қойсаңыз болады. Бұл диаграмма ретінде пайда болады, яғни жауаптары. Сурет ретінде қарастырсаңыз болады. Пунктта дәл жаңағыдай тапсырманы жазып болғаннан кейін сақтау батырмасын басамыз. Тапсырмамыз сақтау үшін. Сақталғаннан кейін активировать батырмасын басамыз. Активировать батырмасын басқанда мынандай сілтеме шығады, сіздерде сол сілтемені оқушымен бөлісесіздер. Жауабын берді оқушы. Енді мына жаққа барып көрсек, сіздерге шығарып береді жауаптарын. Мына жерде бір оқушы А жауабын таңдады. Осылай пайдалансаңыз болады. Бұл платформа өте қызықты, керемет. Ең бастысы оқушының жауабын бірден көріп, оқушының жауабын саралай аласыздар. Платформаны пайдаланып көріңіздер, өте қызықты және ерекше платформа.